Армысыздар қала келбетінің тұрақты көрермені. Біздің бағдарлама коммуналдық тұрғын үй шаруашылығындағы түйткілдерге бей-жай қарамайды. Әрбір шығарылымымызда қараша халықтың мұқтажы назарда болады. Қала келбетінің түсірілім тобы олардың мәселесін шешуге ықпалдасады. Ал бүгін біз тұрғын үй шатырының 250 шаршы метр жерін өз бетімен иемденіп алған тұрғынның ісі жайында сөз қозғаймыз. Заңды белден басқан тұрғын немесе кооператив басшысы болсын, жауапкершілікке тартылатындығын ескерткіміз келеді. Тұрғын үй шатырындағы мына құрылыс бұзылды. Оны сүруге медиа аудандық соты үкім еткен. Үкімді жеке сот орындаушысы бұлжытпай атқаруда. Нәтижесінде Нүсіпбеков көшесі 10-шы үйдің шатыры астан кестеңі шықты. Заңсыз құрылыстың күл талқанын шығарар бұрын сот орындаушысы хабарландыру қағазын қолдарына ұстатыпты. Тұрғын ескерту алса да өз еркімен орындауға келіспегендіктен тас талқанын шығарудан басқа амал болған жоқ дегенді айтады қоғамдық қордың құқық қорғаушысы Баян Үсенова. Мы доказали, что никто согласия на... Жалпы үйдің меншігіне шататын аумақты өз еркімен емденуге ешкім келісім бермегені дәлелденді. Осылайша сот оның 250 шаршы метр жерге қожалық етуге берілген құжаттың заңсыз екенін анықтап, оны әділет департаментінен тіркеуден алып тастады. Мәселенің мән жайын егжей-тегжейлі тарқатып айтсақ, даудың басы осыдан 2,5 жыл бұрын кәріз құбырының бітеліп қалуынан басталған. Төменгі қабаттағы 29-шы пәтер иесі дәретханасына шайынды су төгіліп әбігерге түскен. Сантехниктер құбырды бір емес бірнеше рет тазалап әрең салдарын тапқан. Туалеттің жанындағы стенаны тесіп, содан әлгі туалеттің астынан заттар алды. Заттар алғанда, құдай айсамыз, бір шелек мусор болды. Балалардың аяқ киімі, үш аяқ киімі, үлкендердің аяқ киімі, тас, тағды ойыншық толған. Сол оказывается, жоғардан төмен ағып ағып, біздің неге түскен. Асын су ол бізден көтеріледі екен. Аналардың суы бізге келеді, ары қарай өтпейді, содан бізден көтеріліп, 10 күн бойы үйдің қоғын тазаладық. Үй шатырын басып алған тұрғынның кесірінен Гүлғайша апай 500 мыңға жуық шығынға батқан. Ал ондай соманы төлеп беруге көршісі құлықсыз екенін білдірткен. Арадағы бұл кикілжің сот тәртібінде қаралып, заңсыз іс-әрекет еткен пәтер иесінің былығы ашылған. Оған бұл шатырдың тек 47 шаршы метр ғана заң жүзінде тиесілі екені анықталды. Айта кетейік, басы дауға қалған пәтер иесі шатырдың қалған бөлігін тұрғын жай ретінде рәсімдеген құжаттары жалған болып шыққан. Қазіргі кезде қоғамдық қордың қорғаушысы құжаттарды жалған дайындау фактісі бойынша қылмыстық іс қозғамақ. Алматыда жыл басынан бері 3,5 мыңнан астам апатты ағаш оталды. Қураған талдардың саны жағынан Алмалы, Түрксіб және Наурызбай аудандары көш бастап тұр. Айта кетейік, жергілікті билік әрбір оталған жасыл желектің орнына жас өскін егеді. Әрі оны 2 жыл бойы күтіп баптауға міндетті. Қаланың жасыл қорын қалпына келтіру жұмысы осы жылдың 25-ші қарашасына дейін жүргізіледі. Онымен қоса, қала тұрғындары салбырап адам өміріне қауіп төндіріп тұрған талдың бұтақтарын көрсе, 109 бірыңғай қызмет көрсету орталығына қоңырау алып хабарлап жеткізуіне болады. Ал аула ішіндегі жасыл желектің жағдайына пәтер иелері кооперативі жауапты. Ескертетін жайт, басқарушы ұйым аулаларда уақытылы тазалық жұмысын жүргізбесе және апатты ағаштарды кесіп ретке келтірмесе, әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Жалпы мегаполисте 851 кооператив жұмыс істейді. Оның 460-ы тиісті аумақтарын таза күйінде ұстамағаны үшін ескерту алып үлгерген.